Қаламызда борышкер жедел алдын алу шарасы өтуде. Акция әкімшілік айыппұлдары бар жүргізушілерді анықтау мен олардың берешегін өндіріп алуға бағытталған. Шараны прокуратура, полиция басқармасы және жеке сот орындаушылар бірлесіп қолға алған. Семейде борышкер жедел алдын алу шарасы кезекті мәрте ұйымдастырылды. Мақсат салынған әкімшілік айыппұлдарды бюджетке өндіру. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 893-ші бабына сәйкес әкімшілік жауапқа тартылған тұлға айыппұлды қаулы заңды күшіне енген күннен бастап 30 тәуліктен кешіктірмей төлеуге міндетті. Олай болмаған жағдайда қаулыны мәжбүрлі түрде орындату мақсатында сот орындаушыларға жіберіледі. Шығыс Қазақстан облысының полиция департаменті нұсқауын орындай отырып, сонымен қатар Семей қаласының полиция бөлімінің әкімшілік полиция бөлімімен әкімшілік құқық бұзушылық бойынша шығарылған қаулының уақытында орындау мақсатында 2019 жылдың 11 мен 13 қыркүйек аралығында прокуратура, әділет басқармасы, сот орындаушылардың өкілдерімен бірлесе отырып, борышкер жедел профилактикалық іс-шарасын ұйымдастырылды. Рейд барысында қарыздары бар жүргізушілердің тізімдері шығарылып, мобильді топтар автокөліктерді соның негізінде тоқтатты. Атап өтерлік айыппұлдарын төлемей жүрген азаматтарға қатысты мәжбүрлеу шаралары да қолданылады. Яғни борышкерлердің мүліктеріне шектеу қойылып, шетелдерге шығуларына тыйым салынады. Жалпы Семей қаласында бүгінде 21 жеке сот орындаушы жұмыс істейді. Олардың өндірістерінде 12570-тен астам атқару парақтары бар. Сол бойынша қазіргі кезде берешекті өндіріп алу шарасы өтуде. Қазіргі уақытта жеке сот орындаушылардың орындалғаны 5193 өндірістік атқару парақтары орындалды. Қазіргі уақытта қолдарындағы 7381 өндірістері бар атқару парақтары. Соны қазір бірігіп осылай мемлекеттік кіріске кіргіземіз деп атсалысып, іс-шараларын жүргізіп жұмыстар жасап жатырмыз. Қазіргі заңға сәйкес автокөлік иелері айыппұл көлемінің 50% 7 тәулік ішінде төлеуге құқылы. Тәртіп сақшыларының келтіруінше бүгінде қаламызда 11900-ден астам борышкер анықталған. Олардың жалпы берешегі 120 миллион теңге шамасында. Сондықтан қарызды өндіріп алу мақсатында ұйымдастырушылар мұндай шараларды алдағы уақытта жүйелі түрде өткізуді жоспарлап отыр. Рысқұл Матвасова, Ғалымжан Серікұлы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.